Сәлем баршаңызға. Сіздердің әр қайсыларыңыз осы уақытқа дейін әділетсіз және алдамшы реалдықта өмір сүріп шаршадыңыздар. Онда осы тақырыбымызды тереңдей сіздерге астарын түсіндірем. Қарап отырыңыздар. Кеттік. Неге әділетсіз алдамшы реалдық? Қараймыз. Сіздің миллион долларлық немесе миллиард долларлық армандарыңыз болды. Сіз сол армандар жолында ізденген кезде соған шексіз жақындау жолында сіз зұлымдық пен әділетсіздікке, күмәнменен сенімсіздікке, шектеу мен тәуелділікке жолықтыңыз. Солай ғой. Осының барлығы сіздің сағыңызды сындырғысы келді. Неге өміріңізде осындай әділетсіздікпенен алдамшы реалдық айналаңызда толған сондай бір вақиғалар үнемі сіздің өміріңізде бола береді? Оның барлығының құпиясын қазір айтамын. Өйткені сіз өзіңізден бірінші өміріңізді ұрладыңыз, екіншісі сіз өзіңізден бақытты ұрладыңыз, үшіншісі байлықты ұрладыңыз, төртіншісі денсаулықты ұрладыңыз. Осы төрт нәрсені сіз бейсаналы түрде әр қайсыларыңыз өзіңізден әр минут секунд сайын ұрладыңыздар. Бұл ақиқат шындық. Десе де бұған көңіліңізді түсірмеңіз, бұл сіздің санаңыздағы не жасырын программа ғана. Келесіге кеттік. Және сонымен қатар сіз жаңағы әділетсіз реалдықта өзіңізді айналаңыздағы барша адамға, айналаңыздағы бүкіл болмысқа не істедіңіз? Өзіңізді ең жаман қылып дәлдеумен жұмыс жасадыңыз. Сіз үнемі өзіңізді жаман сезінесіз. Солай емес пе? Айналаңыздағы бүкіл адамдар әділетті, бірақ сіз әділетсіз сияқтысыз. Бірақ сіздің мақсатыңыз не? Миллиондаған долларлық арманға ұмтылу еді. Сөйттіңіз де сіз жаңа программаны түсінбегендіктен, бұл вақиғалардың үнемі орындала бергендігінен сіз армандарыңызға деген сенімсіздігіңіз ұлғайды. Күмәніңіз ұлғайды. Миллион долларлық армандар артта қалды. Сіз оның орындалғанына сенбейсіздер. Өйткені сіздің ДНК-ңызда ата-бабаңыздан келе жатқан сізге тән емес не бар? Карма бар. Сіз карманың жемтігін айналасыз үнемі. Сіздің жаныңыздағы бүкіл адамдар қайтеді, сізді жемтік қылғысы келеді. Содан шаршадыңыз сіз. Әділетсіз деп соны айтып отырмын. Карманың жемтігі болудан қалай құтылуға болады? Бұл сіздің санаңызда бұл программаның жұмысын қалай тоқтатуға болады? Жалғастырамыз достар. Сіз өз өміріңізге бірінші қызығушылықты арттыруға рұқсат беріңіз. Сізге өзіңіздің өміріңіз, өзіңіздің арман мақсаттарыңыз, ниетіңіз қызық емес, сырттағы басқаның мақсаты менен басқаның қалаулары қызық болып кетті. Ол да программа достар. Сонымен қатар сіз үнемі қайтесіз отбасыңыздағы ең жақын адамдарға өзіңіздің бақытты екендігіңізді дәлдеумен жұмыс жасадыңыз. Үнемі оларды бір жерге апарасыз, үнемі соларға алып бересіз, өзіңізге қимайсыз, бірақ өзіңізді сол кезде бақытты сезіне бастайсыз. Біреуге алып берсеңіз, біреуді үнемі сүйреп жүрсеңіз, біреуге үнемі жақсылық жасасаңыз, сіз өзіңіздің бақытты екеніңізді біреуге дәлелдеумен көптеген энергияңыз шығындап жердіңіз. Бірақ сіз одан ешқашан бақыт тапқан емессіз. Олардың барлығы сізге жүрегіңіздегі сіз біз үшін осыншама бодау бергеніңіз үшін сізге алғыс деп, сіздің үнемі сізге тосын сыйлармен сіздің арманыңыздың орындалуына көмек қол үшін берген еместі. Сіз иллюзияға алдандыңыз бас. Үнемі өзіңіздің бақытты екеніңізді дәлелдеумен ғана жұмыс жасап қиналдыңыз. Керек емес. Сіздің бақытты болуыңыз өзіңізге керек. Сіз ба? Сондықтан, достар, әр қайсыларыңыздың өмір векторларыңыз өздеріңізге бұрылған жоқ. Сіздің өмір векторыңыз қайтты сыртқа бағытталып кетті. Енді дәл осы жақтан бастап мен сіздерге бір нәрсе айтамын. Сіздің өміріңізде болған келеңсіз жағдайлар мен үнемі кедергілер, жаңағы зұлымдықтар, әділетсіздіктер ол соңғы емес. Сіз дәл қазір осы жақта жеңіл өмір сүруге өзіңізге рұқсат бере аласыз және ең жақсы әлемде ең жақсы ақша матрицасында өмір сүруге өзіңізге таңдау бере аласыз. Сіз дәл қазірден бастап өміріңіз енді басталып жатқандығын өзіңізге мен айтқым келеді. Сіз сол кезде өмір векторы сізге қарай бұрылады. Өмір векторы деген не? Сіздің қалауларыңыз оңай және тез орындала бастайды. Өйткені сіз карманың жемтігі болып, әділетсіз реалдықтан шаршаған деген мүлдем осы айтылған бағытқа қарай қайтты жүргіңіз келмеді. Өйткені сіз талай қиыншылықтар менен бодауларды, көз жастарды төктіңіз сіз.
үмітсізденбеңіз, дәл қазірден бастап өмір сүру жеңіл. Жаңа өмір имплантын өзіңізге орнатуға мен кеңес берем. Жалпы имплант не? Жаңа өмір имплант немесе ақша имплант деп айтып жатырмын. Себебі сіз жаңа реалдықта жаңа өмір импланты менен өзіңізге орнатқан кезде имплант деген төзімділік жалпы сіз жаңа имплант деген жүрек ауыратын адамдар немесе мынау тісі түсіп қалған адамдар имплант орнату арқылы тіс салдырады, имплант орнату арқылы жүрегін қайтеді, көпір салдырады, соны имплант дейді. Ал мен бұны жаңа өмір имплантын сіздерге орнатудың құпиясын мен берем, өйткені мен әлемдегі бірден бір тұңғыш факт түрінде, практикалық түрде адамға мынау ақша импланты мен жаңа өмір имплантын орнатқан доктор адамын. Әлемде бірінші рет. Бұл ақиқат шындық. Сондықтан сіздерге айтамын, әрқайсыларыңызда не жаңа өмір бар, немесе көне ескі өмір бар. Жаңа өмір имплантын орнатқаннан кейін сізде өмір сүру жеңілдейді, мүлдем басқа. Бұл өте тың жаңалық, достар. Сондықтан мен сіздерге арнап 26 қараша күні 3 күндік марафон ұйымдастырып жатырмын. Ақша имплант немесе жаңа өмір имплант екеуі бір сөз негізінен. Сіз сонан кейін қайтесіз, ақшаға немесе кез келген арманға оңай тез жетудің құпиясын білесіздер. Және сізде сенділік ұялайды. Миллион долларлық, миллиард долларлық артта қалған армандар енді қайтеді, орындалуын тездетеді. Ары қарай жылжимыз. Сіз өз өміріңіздің долларовый жаратушысына айналасыз. Өз өміріңізде доллардың пайда болуының негізгі жасампазы немесе жаратушысына айналасыз. Бұл енді немен шатыстырмаңыздар, өз өміріңізде ақшаның пайда болуының негізгі иесі, тұтқасы сіз боласыз, достар. Сондықтан сіздерге барлықтарыңызға айтам, осы марафонның құны 140 мың теңге, 3 күн. WhatsApp нөміріміз тұр. Бұл одан да құнды дүние, достар. Жаңа өмір импланты мен ақша имплантын орнатқаннан кейін сізге не болады? Сіз кез келген кәсіпте болсын, өмірде болсын, бизнесте болсын, риск дейміз. Немесе қандай да бір поворот мындай, қандай да бір тәуекелшілдік, немесе қандай да бір қауіптің алдын сіз алдын ала сезіп қоясыз. Ешқашан сіздің өміріңізде қауіп пенен құлдырау, төмендеу немесе банкротство болмайды. Көп адамдар не үшін жүректен кетеді? Бизнесмендер, кәсіпкерлер, өйткені олар үнемі жаңа өмір импланты болмағаннан кейін сондай бір әділетсіз реалдықтың зұлымдығына тап болған кезде карманың жемтігінің программасы іске қосылған кезде қайтеді ол, жүрегінен сыр бере бастайды, жүрегі шәнжиді, жүрегі алқынады, жүрегі әлсірейді, сосын ол жұмысқа жарамаймын деп өмір бойы денсаулығымен әбігер болады. Неге? Өйткені оның әлемінде ол өз өзінен сіздердің әрқайсыларыңыз бақыт, байлық, махаббат, денсаулықты ұрлап жатсыздар. Өз өзіңізге әділетсіз болдыңыздар, уақытыңызды ұрладыңыз. Енді мына ақша имплантынан кейін мүлдем басқаша өмір болады. Сіздерге мен жерде байланыс нөмірімді жазыппын, WhatsApp-қа жазасыздар. 847-279-1008 Instagram бар, TikTok бар. Сол жерде осы туралы айтамын. Өздеріңіз YouTube каналда отырсыздар. Түсініңіздер ғой, достар. Сондықтан сіз өз өміріңізге қызығушылыққа немесе өз әлеміңіздегі негіз ақшаның жаратушының иесін айналғыңыз келсе, ақша имплантын немесе жаңа өмір имплантын өздеріңіз орнатасыздар. Мен 3 күндік марафонда сеанс жасаймын топтық. Instagram жабық каналда болады. Сол жерде және WhatsApp топта жұмыс жасаймыз. Сізде өзіңіздің өміріңізге жаңа таңдау бар. Жаңа ақша матрицасында өмір сүруге мүмкіндігіңіз бар. Сіз әділетсіздікпенен зұлымдықтан шаршадыңыз. Армандарыңызға үмітсіздік ұялады, сенімсіздік ұялады. Үнемі сізден сіз өзіңізді жаман қып дәлдедіңіз. Соған сеніп қалдыңыз, бірақ бұның бар жай программалар миыңызда өмір сүру. Ол программалар тоқтатып тастауға болады, достар. Сіз өзіңізді бір компьютер болсаңыз, ішіңізге сондай программа егілді, сіз соны айналдыра бересіз лентасын. Қайту керек сізге, жаңа реалдық таңдаңыз, жаңа ақша матрицасын таңдаңыз. Сонан кейін бар, сізде мүлдем басқаша нәтиже, мүлдем басқаша өмір, жеңілдік, тездік, өз өміріңізге қызығушылық пайда болып, сіз қайтесіз сенділікпен алдыға қарай өмірдің мәнін, мағынасын түсіне бастайсыздар. Сондықтан баршаңызға сәттілік, достар. Жаңа өмір импланты, ақша имплантын орнатамыз 26 қараша күні. Дәл қазірден бастап тіркелу жалғасуда, бағасы 140 мың теңге, қол жетімді. 3 күн жұмыс жасаймыз, көресіздер. Сіздермен бірге болған Айдын Бекмұхамед. Осы айтқан дүниелерім
sizge əsir etken bolsa, jazıp alınız, qaytadap qarağınız bul videonu, qayta-qayta bir ekret aynaldırıp qarağında tüsünesiz. Nemese bugün bir qarap, erten tağı bir qarağınız. Jaqındarınızğa jiberiniz, pikir jazıngız. Sizge qalay əsir et ütken siz ədiletsizlik benen aldamşı realdıktın qurbanına aynaldınız. Siz karma jemtigi boludan şarşadınız. Karma ol sizge tən emes dünye. Ol sizdin ata babanızdan sizge burundan kel jatkan bey sanalı türde sanasızlık ben yessizlik ben istilgen dünyelerden sonu karma deyimiz. Sizge əsir etedi ol. Siz ünüyem sonun jemtigin aynalganın engen qaytasız de aşu men ıza kek senimsizlik ben kümən zulümdük uyalaydı. Onun barlığı sizge tən emes dostlar. Siz əlemdegi en jaqsı adam şın mende meni görüp otkan sizlerin bar en jaqsı adam ediniz. Bırak onun bu sonu bile tura siz öz ömrinizdin realdığın upravnin jasay almaysız. Onun kupyalarını siz bilgen jok. Ütken sizde implant jok. Implant bolmaganda sizde energiya alsız. Siz tömengi vibrasiyada terbeldiniz. Özünüzdün jaksu əlemde ömür sürge ruhsat beriniz. Siz əlemdegi en jaksıga jene en kerimetke layıqtısız. Сол айтамын. Сонымен 140 000 теңгелік марафонда бұл мәселені түсіндіремін, шешіп көрсетемін. Ары қарай бөлісіңіз, жақындарыңыз қатыссын, адамдарға жіберіңіз, өз әлеміңіздің долларовый жаратушысына айналыңыз. Бас сол. Сау-саламат болыңыздар, кездескенше.